Құрметті көрермен, таңғы хабар бағдарламасының бүгінгі жұлдызды қонағымен енді таныстыруды аса қажет етпейді ғой, таныстыра кетейін. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, әнші, музыкант, композитор, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті қоры сыйлығының лауреаты, Қазақстан Республикасының білім беру ісінің құрметті қызметкері Біржан Қасанғалиев. Қош келдіңіз, Біржан аға. Рахмет, қайырлы таң. Қалайсыз? Өте жақсы. Көңіл күйім сондай көтеріңкі. Өйткені бір жағынан бүгін жұма, қасиет жұма. Мүбәрәк болсын барлық көрермендерге. Екінші жағынан жұмыс аптасының соңғы күндері, соған да бір жағынан қуанып отырмыз. Яғни көңіл күй өте жақсы. Енді таңертең осы ерте оянасыз. Мен жалпы 7-де оянам. 9-ға бір 10 минут қалған кезде жұмыста отырам. Сондай әдетім соңғы 6 жылдың ішінде қалыптасқан. Ал бұрын енді сол сахнада жүрген кезде, өздеріңіз білесіздер, сахнаның адамдары таңертең өнер адамдары, жалпы өнер адамдар таңертең сол ұйқыны жақсы көреді, көбірек ұйықтаса екен деген. Шабытың бар, түнде келеді, түнде жұмыс жасаймыз дейсіз ғой. Қазір енді жаңа график соңғы жылдарда солай жұмыс істеп үйреніп қалдық. Енді бір жаңа анау бүгінгі тақырып бойынша сізге бір сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы қазір ұл қыздарымызға қандай тәрбие бере алып жүрміз? Жақсы тәрбие беріп жүрміз бе? Жалпы өзіңіздің көзқарасыңыз, жалпы ұл қыздарыңызға қалай, қаншалықты жақсы тәрбие бере алып жүрсіз деп жүрмін деп ойлайсыз өзіңізді? Мен ойымша қазіргі балдарға, енді әрқайсымызда өзіміз балаларымыз бар ғой. Біріншіден ұлттық құндылықтарды, соларды көбірек енгізу керек, үйрету керек. Бірінші әуелі ол өзіміздің мемлекеттік тіліміз, қазақ тілі. Бала кезінен сол қазақша солармен сөйлеп, бала бақша болса қазақ бала бақшасына беріп, мектеп болса қазақ мектебіне беріп, әрбір азамат, әрбір жанұя сондай сезсе, менің ойымша балалардың болашағы сол басынан бастап осылай жақсы негізі қаланады. Бірінші ол қазақ тілі. Әрине өзіміздің керемет әдет ғұрыптарымыз бар. Соларды ақырындап үйрете беру керек бала кезінен. Сонда өзінің бойына сіңіріп, болашақта нағыз елдің азаматы, елдің азаматшасы болады. Жалпы сондай балдар көп болса, менің ойымша ұлтымыздың болашағы зор болады. Енді бір жаңа әкеңіз, біздің Ескендір атамыз өзіңізге сондай бір өнегелі тәрбиесін берді. Сол атамыздың сізге берген тәрбиесін ұл қыздарыңызға бере алып жүрсіз бе қазір? Әрине солай тырысам, өйткені мен қалан баласы болсам да, бірақ сол советтік заман ғой. Сол кезде Алматыда бірақ қана қазақ мектебі болып, 12-ші қазақ орта. Соған папам Брежневтердің кезінде жетектеп апарып сол жалғыз мектепке. Балам не болса да қазақша үйренсін, өз тілін білсін деп, сондай ниет істеген. Мен де соның арқасында өз балаларымды да солай тәрбиелеуге тырысамын. Аға, енді менің де әкем өнегелі сөздері тәрбие бергендегі ешкімнің ала жібін аттама деген. Ешқашан өтірік айтпа, және ештеңе ұрлама деп маған сөйтіп құлағыма әбден құйғанда, сіздің әкеңіздің, атамыздың бір қандай бір өнегелі сондай бір сөздері есіңізде қалды әлі күнге дейін? Ең басты нені айтатын еді сізге? Ең басты таза болу керек, тазалық. Содан кейін жанұялық құндылықтарды сақтау керек. Мысалы қазір енді неше түрлі жағдайлар болады ғой, бір рет ажырасып екіншіге үйленіп жатады. Ондайдан мені әрдайым әкем сондайдан аулақ жүр деп сондай өнегелі сөздерді айтатын. Ең бастысы ол жанұя, сен балаларың, олардың болашағы. Яғни отбасыны бірінші орынға қой деп айтады ғой. Әрине, ол кісі де тірі болған кезде отбасыны бәрінен жоғары қоятын өзінің жанұясын. Тамаша. Енді біле білсек, жуырда Астана концерт залында, елордада әкеңізге арналған «Сағындым сені» еске алу кеші өтті. Сол кеші жайында айтсаңыз қалай болды? Енді оны Нұрсұлтан қаласының әкімдігі, мемлекеттік филармониясы сол концертті ұйымдастырып, маған звондап, мамамыз екеуімізді шақырған болатын. Соған бардық, өте керемет жоғары деңгейде ұйымдастырылды, өтті. Шын айтсақ,
көзден жастар шықты арасында әрине ол түсінікті нәрсе. Үлкен рахметімді айтамын сонда жігіттерге. Жалпы қазір мен де Алматыда өзімнің колледжімде, Чайковский атындағы музыкалық колледжде сондай концертті дайындап жатырмын. Желтоқсан айын, бірақ басқа форматта. Мысалы, біз көбінесе Ескендір Хасанғалиевті мына эстрадалық форматтан жақсы білеміз. Эстрадный әндер жатады. Ал оның ол кісінің керемет романстары бар, яғни күрделі шығармалар көп. Сондай бағытта бұл концерт Құдай қаласа ұсынылады көрермендерге. Сол Ескендір Хасанғалиевтің романстары деп. Сондай тұрғыда өтеді. Соған Құдай қаласа келе жатқанда, жақындағанда жарнама да береміз. Шақырамыз. Тіпті маған мынадай ой келіп жатыр. Қазір енді мюзикл, музыкалық спектакльдер дамып жатыр ғой. Актерлармен, иә, сондай әкеңіздің әндеріне құралған бір мюзикл жасаса да. Ондай да жобалар бар. Шын айту керек, қазір неше түрлі жобалар жоспарлап қойғанбыз. Құдай қаласа, биыл да, келесі жылдарда да бәрі іске асады. Өйткені біздің папамыздың қалдырған мол мұрасы, өнері, ол қазақ халқының талай-талай жылдарына жететін нәрсе. Енді бір жанаға сізді бүгінгі біздің таңғы хабар бағдарламасында көргенімізге қуаныштымыз. Енді бір сізден ән сұрасақ бола ма? Қонаққа деп болсын. Енді соңғы 6 жыл енді сахнаға шыққан жоқпын. Көп шықпаймын, өйткені жұмысыма байланысты, бірақ енді осындай керемет студияға келгеннен кейін әрине. Жұмыстамын деп жатсыз, мынау шығармашылық тоқтап қалмай ма? Жоқ, вот қазір кәдімгідей жақсы жүріп жатыр менде. Жұмыстан кейін. Жұмыстан кейін, иә.